Бүгіннен бастап елімізде жол ережесін бұзғандарға салынатын айыппұл көлемі төмендеді. Мәселен, бұған дейін қарсы жолаққа шығып кеткендер бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылатын. Ал жаңа заң бойынша 6 айдан кейін көлік тізгіндеуіне рұқсат. Жол жүру ережесін бұзған үшін елімізде салынатын айыппұл көлемінің көптігі бұған дейін де талай мәрте айтылды. Ақыры төмендетіліп, заң жүзінде бекітілді. Бұған дейін күндіз көліктің шамын жақпағандар шамамен 11 мың теңге айыппұл төлейтін. Қазір 7 мың теңгесін сарп етеді. Тіпті бір мәрте ескерту жасалуы да мүмкін. Жылдамдықты 10-20 километр сағаттан асырғандарға, көлікті тыйым салған жерге қойғандарға да салынатын айыппұл 2 есеге қысқарды. Ал темір тұлпар мүгедектердің тұрағына қойғандар бұрын 113 мың теңге төлесе, жаңа заңда 24 мың теңге. Сондай ақ тәртіп сақшыларына бағынбай, қарсылық танытқандар бірден бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылатын. Енді 72 мың теңге төлеп, жазадан құтылады.